Менің сүйікті кітабым — «Қазақ халық ертегілері». Ол кітаптан әртүрлі қызықты ертегілер оқып, өздігімнен ертегілер айта алатындай мазмұндауды үйрендім. Қазақ тілі мен әдебиетті оқу кітаптары да қатты ұнайды, сүйіп оқимын. Математика кітабы да өте керемет, әртүрлі есептер шығарып үйрендім. Кітап — алтын қазына. Кітапты сүйіп оқы, көңілге түйіп оқы. Кітап — білім бұлағы, білім — өмір шырағы демекші, кітапты сүйіп оқысақ, білімді болып шығамыз.